Өзге де тақырыптарға ойыссақ, Павлодарда мемлекеттік бағдарлама аясында несие алып, өз кәсібінің нәсібін көріп отырған жандар аз емес. Қияр мен қызанақ өсіруші жергілікті кәсіпкер бүгінгі таңда алған несиесін толықтай төлеп, енді жылыжайын одан әрі өркендетуге көшкен. Толығырақ Әсел Жақсыбай әңгімелейді. Кәсібін ұршықтай иіріп отырған Марат Мұратов пен Елена Чувашова жылыжайының жалпы аумағы 1,5 гектарды құрайды. Кәсіпкер ол үшін бизнес жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қажетті соманы несиеге алған. Бұл модуль ПВ кезінде жол картасы бизнес 2020 бағдарламасы бойынша несие алған. Сол несиеден бастап мен қазіргі таңда осы несиесін түгелін жауып жатыр. Және өз қаражатына қазір жұмыс істеп жатыр. Жеке кәсіп иесі қызанақ пен қиярды өсіру технологиясына ерекше ден қойып, оның табиғи таза өнімдік сапасын арттыруға белсене кіріскен. Жылыжай қоймасы бөлмесіне арнайы бас сұққанымызда көкөністердің сапалы өсуіне бірден бір себеп болып табылатын биологиялық қуатты және кәдімгі жауын құрты көмегімен түзілген тыңайтқыштарды көзіміз шалды. Технолог маман да оның қыр-сырымен бөлісе кетті. Вот сейчас вы находитесь. Мінекей, сіздер қазір қатар-қатар тұрған тыңайтқыштарды көріп тұрсыздар. Сырттан әкеліп арнайы өнделген күнге біз жауын құртын жіберіп, оларды табиғи жолмен қоректендіріп, барып түзген өніміне қол жеткіземіз. Сырт көзге қарапайым жауын құрты болып қана көрінгенімен, бұл таптырмас тыңайтқыштардың бірі болып табылады. Оған ұзақ жылғы тәжірибеміз де дәлел. Әрісті өз маманына бердемекші, өз ісінің қырсырын жетік меңгеріп, үнемі ізденісте жүрген технолог маманға еліміздің өзге өңірлерінен де арнайы мамандар хабарласып, өзара тәжірибе алмасып та тұрады. Бізге Қостанай облысынан әріптестеріміз қоңырау шалып, оларды құрғақшылық жайлап жатқандығын хабарлады. Олар бидайға біздің сұйық биогумустарды қолданған. Агроном енді оларды ешқандай құрғақшылық жоқ секілді өсіп келе жатқандығын айтады. Бүгінгі таңда жергілікті экологиялық таза өнімнің тұтынушылары күн санап көбейіп келеді. Бұл голландық меринда қиярының типтік түрі болып табылады. Оны балалар да, ересектер де сүйсіне жейді. Бастысы, біз экологиялық таза өнімге құштармыз. Мінекей, дәл қазір біз қаламыздағы қияр өсірумен айналысатын жылыжайда тұрмыз. Алып плантациядан күніне 4-6 тоннаға дейін қияр жинақталып, қаламыздың дүкендеріне, сауда орталықтарына жіберіледі. Ең бастысы, тұтынушылар экологиялық таза өнімге сұранысты көп қажет ететіндей. Мінекей, дәл бүгінде сапсары гүлдер болып самсап тұрған болашақ қиярлардың бүгін ертең үлкен қиярға айналатыны әбден түсінікті. Олай болса, күніне бұл жерден қанша тонна жиналатынын өзіңізде салмақтай беріңіз. Әсел Жақсыбай, Дәулет Қошқырбаев, Ертіс Ақпарат.